Ассаламу алейкум. Басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар. Студиядан Нұрбек Жәлел. Бүгін елордада қоғамдық көлік жүрген жоқ. Автобустың барлығы толық дезинфекциядан өтіп жатыр. Ал ертең әдеттегі кесте бойынша жұмысқа кіріседі. Қоғамдық көлік зиянсыз болу үшін қандай шаралар атқарылады? Автобустар санитарлық талапқа сай ма? Әріптесім Талғатбек Әбдіғожадан білей. Қазір ол қаладағы автопарктің бірінен тікелей қосылды. Талғатбек, сіз эфирдесіз. Рахмет, Әнуарбек. Дәл қазір біз елордадағы нөмірі бірінші автобус паркіндеміз. Бұл автобус паркі осы қаладағы ең үлкен автобус парктерінің бірі. Себебі елордада жалпы елорда көшелерінде 800-ден астам қоғамдық көлігі болса, соның 500-дейі дәл осы автопарктің үлесінде. Сондықтан да бүгін бұл автопаркте жұмыс қызу жүріп жатыр. Автобустардың барлығы мұқият жуылып жатыр. Санитарлық дәрігердің қаулысына сай, бүгін жексенбі күні қалада қоғамдық көлік қатынамайды. Олардың барлығы толық тазалаудан өтеді, яғни дезинфекция жасалады. Негізі бұл дезинфекция бір күні, аптасына бір күн ғана жасалатын іс емес. Күнделікті әр автобус кешке жұмыстан қайтқаннан кейін осы арнайы жуу орнына келеді, дәл осы жерде дезинфекция жасалады. Бірінші полдары жуылады, одан кейін сырты жуылады, одан кейін дезинфекция жасалады. Енді осы дезинфекция жұмыстары жалпы ретті қалай жүргізіледі, осының барлығын біз CTS компаниясының ресми өкілі Оксана Лоскутовадан білеміз. Оксана ханым, айтып өтсеңіз, осы автобустардың жуылу реттілігін айтып өтсеңіз, мысалы, рейстен келді, содан кейін не болады? Рейстен келгеннен кейін жалпы осы бірінші автопаркта екі жуу орны бар. Автобустар бір-бірін күтпес үшін бірден қатар жуылып отырады. Бірнеше бір қатарда 5 автобусқа дейін бірден жуылады, 6 автобусқа дейін бірден жуылады. Яғни өткен автобус саны өте көп болғандықтан олар таңертеңге дейін үлгеру керек. Енді бүгін жексенбі болғандықтан бүгін қоғамдық көлік жүрмейді. Сол себепті дезинфекция толық жасалынып жатыр. Алдымен автобус кіргеннен кейін іші жуылады толық. Дезинфекция жасалады, одан кейін автоматты түрде сырты жуылады. Осы дезинфекция жасалып жатқан сұйықтықтың құрамында не бар? Дезинфекция жасалып жатқан қаншалықты әсері қандай оның? Негізі эпидемиолог мамандар дезинфекцияны спирт және хлор қосылған қосындымен жуу керек дейді, яғни өткізу керек. Біз осы хлорды пайдаланамыз, өйткені хлор ұзақ сақталады. Эпидемиолог мамандардың айту бойынша, яғни оның, яғни жарамдылығы ұзақ сақталады. Сол себепті дезрастор қолданамыз. Қазақстандық өзімізде жасалған. Ақпаратыңызға рахмет. Міне, құрметті көрермен, көріп тұрғандарыңыздай, дәл қазір мынау автобусты дезинфекциялау жұмыстары басталып жатыр. Сұйықтықпен аямай адамның отыратын жерінде, терезені де, негізгі адам ұстайтын мынау тұтқалардың барлығын арнайы маман киім киген жуып жатыр. Енді бұл автобус жуылғаннан кейін есіктерінің бәрі тарс жабылады, сосын тұраққа қойылады. Дәл осылай азанға шейін тұрады, сосын азанда жұмысына кіріседі. Жалпы осы тамыз айының басында елордадағы жолаушылар ағыны 200 мың адам болса, қазір 400 мыңнан астам адам күнделікті, тәулігіне 400 мыңдай жолаушы ары-бері қатынап қоғамдық көлікті қолданады екен. Десе де бұның өзі осы карантин талаптары, шектеулер басталмай тұрғандағы көрсеткіштен әлі де екі еседей шамамен аз екен. Жалпы автобустар ертең таңғы сағат 6-дан түнгі 11-ге дейін қатынайтын болады. Енді 11 дегенде 11-де автобустар жүрмейді, 11-де осы жерде соңғы автобус келіп, автотұраққа келіп тазалау жұмыстарына кіріседі деді мамандар. Әзірге менде бар ақпарат осы, тазалық жұмыстары менің ойымша өз деңгейінде жүріп жатыр. Сыртын жуатын құрылғылар да автоматты түрде жасақталған енді. Әнуарбек, мендегі ақпарат осы әзірге. Рахмет. Құрметті көрермен, тікелей байланыста әріптесім Талғатбек Әбдіғожа болатын, біз ары қарай жалғастырамыз. Ал Алматыда кешелі бері қоғамдық көлік тоқтаған жоқ. Демалыс күндерге белгіленген кейбір шектеулер
өз қалпында қалса да, дәл осы жолаушылар тасымалына рұқсат берілді. Рас, қаладағы әлгі тізімге енген қызмет көрсету нысандары ертеңге дейін жабық. Сонымен қатар тұрмыстық заттар, киім-кешек және өзгеде азық-түліктік емес жабық сауда орындары да тұтынушыларын тек ертең қабылдайды. Ал ашық алаңдағы қоғамдық тамақтану орындары мен дәмханалар ас мәзірін ұсына алады. Бірақ барлық санитарлық талаптар қатаң сақталу керек. Суббота, воскресенье автобус жүрген өте жақсы болды. Бір жағынан ақшаға таксиге эконом болатын болды. Енді алдағы уақытта осы суббота, воскресенье автобус жүріп тұрса, барлығымызға пайдалы, себебі жұмысқа барып келгенге өте ыңғайлы болады. Воскресенье дұрыс болды енді жүрген. Сен машина жүрмей қалды ғой. Бізде жаттық енді. Сондықтан жұмыс істеген дұрыс қой. Дұрыс па? Көбінесе автобуспен жүрмін, автобус жүрсе қуанамын. Енді кішкене бізге жеңілдік қой автобус. Қарағанды облысында мал жаюға жарамсыз болып қалған алқаптар қайтадан қалпына келтіріліп жатыр. Пилоттық жоба аясында елді мекендердің айналасына көп жылдық шөп егілмек. Тыңайған жерде кемі 5-10 жыл бойы көгал жай қалып тұрады, дейді агрономдар. Жобаның құны қанша, пайдасы қандай? Әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлынан білейік. Тілеуғабыл Аманбайұлы 20 жылдан бері жылқы бағады. Осы аралықта жайылым жер көз алдында тарылыпты. Алдымен біреу егін салған, тағы бірі жерді меншіктеп алған, енді бірі құнарсыз болып кеткен. Салдардан сәйгүліктерді бағатын сайсала қалмай қалудың аза қалдында тұр. Мал егінге түсе айыппұлы тағы бар. Қиналып жүресің, түс, не, баға алмай. Енді жер болмағаннан кейін штраф бар, штраф айтты. Енді бір рет түскенде бір 30 мыңдай ұстаған штраф. Енді бұл жақсы болады ғой малға да. Әсіресе қара малға сүт көбейеді, қаймақ болады енді. Алқаптарды қалпына келтіру жұмыстары жылдар бойы мал таптап, табиғи жаңару қабілеті жоғалған жерлерде жүргізіледі. Алдымен әр ауданда 1000 гектар жайылым жер қамтылады. Облыстағы жануарлардың 40% жеке қолда екенін ескерсек, бұл малмен күнелтіп отырғандар үшін тиімді болмақ. Тозған жайылымдық жерлерді қалпына келтіру жұмыстары бойынша бүгінгі күні Бұқаржы ауданында 3 елді мекенде 500 гектар алқабында жұмыстар жүргізілді. Тыңайтқыштар себу, және эспарцетпен житняк көп жылдық шөптерін егу жұмыстары атқарылды. Енді қалған жұмыстарын осы егін ору науқаны біткеннен кейін жалғастырамыз ба деп отырмыз. Биыл 2000 гектар жерді тыңайтуға облыс есебінен 94 миллион теңге бөлінген. Агрономдар бұл қаржы атқарылып жатқан жұмысқа аз дейді. Оның үстіне конкурс өткізу, шөп егушілерді анықтау сынды бюрократиялық шаралар салдарынан уақыт өтіп кеткен. Енді көктемде атқарар жұмысты күзде жүргізуге тура келеді. Здесь идет не только уничтожение растительности. Бұл жұмыс барысында зиянды өсімдіктерді көп жыл бойы қалып қойып, зақарланған шөптерді жою жұмыстары қатар жүргізіледі. Облыстың барлық өңірлерінде топырақ қабаты әбден тозған. Сондықтан алдағы уақытта жағдай тіпті қиындай түсуі мүмкін. Сондықтан әр жыл сайын ең болмаса осылай 2000 гектардан қалыпқа келтіріп отыру керек. Мамандардың сөзінше облыс бойынша құнарсыз тозған жерлердің үлесі 1,5 миллион гектардан асып кеткен. Сондықтан алдағы уақытта облыстың Бұқаржы, Ақтоғай аудандарынан өзге жыл соңына қарай Нұра аудандағы құнарсыз жерлерге шөп егіледі. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Егілігов, Аслан Демесбаев, Қарағанды облысы, хабар 24. Тасқыннан зардап шеккен мақтаралдықтарды кәсіпке баулу шаралары қолға алынды. Баспаналары мүлдем жарамсыз боп қалған жаңа тұрмыс, Жеңіс және Достық ауылдарының тұрғындары үшін Мырзакенттің маңынан жаңа шағын аудан бой көтерген еді. Онда 386 жаңа баспана салынған. Үй жайы мен қора қопсысынан түгел айырылған ауыл тұрғындары мұнда қалай күн көреді? Оларға қандай көмек көрсетіледі? Тілшіміз Жандос Жұмабек айтсын. Су тасқынан Мақтаралдағы 5 ауыл қатты зардап шекті. Жаңа тұрмыс Жеңіс және Достық елді мекенінің тұрғындарын көшіру үшін жаңа мөлтек аудан салынды. Ал Өргебас пен Фирдауси ауылындағы 509 үйдің тұрғындарына 17 миллион теңгеден қаржы бөлінді. Олар сол ақшаға өздері үй салып алу керек еді. Айта кетейік, қаржы ауыл тұрғындарының қолына бірден тұтас берілмеген. Себебі ақшаны алғаннан кейін кейбіреу жаратып қойып, ертең үйсіз қалуы мүмкін. Соны ескерген жергілікті билік баспана салып төбесін жабу үшін тұрғындарға алдымен аталған қаржының 50% төлеген. Қалған кейін үйдің ішкі жұмыстарына берген. Қазір Өргебас пен Фирдауси жаңа кейіпкеніп, құрылысы қайнаған ауыл айналған. 100-ге жуығы жаңа баспанаға кіріп те үлгерген.
көрттісіндер, осы шалықты қалық, әйтеуір кішігірім үйлерін жақсы істеп атыр, рахмет өкіметке. Енді мұна барлық қалыққа, мұна көмек берген уақыт сәтіндегі мұна әкімшіліктерге айтар алғысымыз шексіз айналайын. Енді мұна сылақшы болса, құда қаласа үйіміз бұты үйгі кірет деген еттеміз. Ақшаларымызды алдық, 50%-ын алдық, 25%-ын алдық. Енді 25% қанып соны берсе, құда қаласа тамыздың бәрі түгел бітіп, жақсы болып үйге кіріп аламыз. 8-9 бөлме бар ішінде. Өзімізге лайықтығып салдық, көпшілікке лайықтығылып. Ал Мырзагенттегі жаңа мөлтек ауданға көшірілетін үш елді мекенің тұрғындары үшін салынған 386 жаңа баспана дайын тұр. Біргелгі салынған үйлер көзге де көңілге де жарасымды. Бірақ ауылда тұрғанда мал өсіріп, егін еккен ағайын мұнда келгенде немен айналысады? Қол қусырып үйде қарап қалмай ма деген сауал көптің көкейінде жүргені рас. Бірақ өңір басшылары оның да жолын тапқан сыңайлы. Олар үйлеріне келген кезде қосалқы бір шаруашылық болу үшін олардың есін алда тауық қора салынады, қысқы жазғы, және де 100 тауық беріледі, и олардың жем шығаратын аппаратына дейін беріледі. Біздің енді өңірімізде екі рет, үш рет өнім алуға болады жерімізден, сондықтан барлық есіктің алдына капельный орошение қойылып береді. Мысалға, биыл күзде кірген күнде де олар чеснок егіп бір өнім ала алады көктемге дейін. Еңбек бағдарламасы арқылы осы су басқан елді мекендердегі 1000 әйел қайта оқытылып сертификат алып шыққан. Оларға да 550 мың теңге көлеміндегі мемлекеттік грант берілмек. Бұдан бөлек жаңа шағын ауданда саябақ, мектеп, балабақша мен дәрігерлік амбулаторияның құрылысы жүріп жатыр. Әр үйге керекті инфраструктура жұмыс бір параллельно жүріп жатыр. Сумен қамтамасыз ету, ауыз су, содан кейін барып канализациясы бар. Осының барлығы қазанның басында бәрін бітіріп, жаңартырмыз, жеңіз, достық елді мекені үйге кіргіземіз. Жалпы Мақтааралдағы су тасқынынан зардап шеккен ауыл тұрғындарының барлығы қазан айында толық өз үйлеріне қоныстанады деп жоспарланып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысынан. Жаһаннан бірер ақпар. Бүгін Нью-Йоркте нәсілшілдікке қарсы тағы бір шеру өтті. Мұндай наразылық шаралар ақштың бірнеше штатында болып жатыр. Ричмонд сияқты штаттардағы жұрт тіптен бой бермей барады. Сарапшылар мұндай толқулар алдағы президент сайлауына да әсер етуі мүмкін екенін айтады. Бүгінгі шеру жайында тілшіміз Талғат Алмановтан білейік. Дәл қазір біз Нью-Йорк қаласындағы орталық парктердің бірі Union Square-дің жанындамыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, жүздеген Нью-Йорк халқы көшенің бойымен Times Square жаққа қарай бет алып жатыр. Айта кету керек, BLM шерулерінің екінші толқыны жақында ғана орын алған 29 жастағы афроамерикалықтың артынан оқ атқан полицияның қатыгездігіне байланысты болып жатыр. Осыдан бірнеше минут бұрын біз ұйымдастырушылардың бірінен сұхбат алған едік. Сол сұхбатқа дәл қазір назар аударайық. Бүгін біз ақыштағы еңбек күнін атап өтудеміз. Осыған орай көшеге шығып, әділеттілікті талап етудеміз. Біз нәсілшілдікке қарсымыз. Мұндайлардың әлі күнге дейін ақышта бар екендігі мойындауымыз қажет. Біз зорлық зомбылықты қаламаймыз. Біз бейбіт және әділетті мемлекетті өмір сүргіміз келеді. Және біздің үнімізді барлығы естісе дейміз. Айта кету керек, мұндай шерулер, BLM шерулері жұмыссыздықтың жоғарғы деңгейі мен экономикалық дағдарыстың болып жатқан кезінде орын алып жатыр. Енді сарапшылардың көкейіндегі басты сұрақ, Ақ үйдің келесі қожайыны, ақштың келесі президенті кім болатындығы, және де бір анығы жеңіске жеткен кандидаттың жұмысы оңайлықпен басталмайтындығы, дейді сарапшылар. Әзірге мендегі ақпарат осымен тәмам. Талғат Алманов, Ринат Садыров, арнайы Хабар 24 үшін Нью-Йорктен. Биыл талай елдің қазынасын толтырып отырған туризм біраз табыстан қағылатын анық. Тіпті пайда түсімі 80%-ке дейін азаюы мүмкін. Бейжіңде өткен дүниежүзілік туризм ұйымы халықаралық конференциясы барысында осындай болжам айтылды. Қауіпті вирус әлем халықтарының саяхатқа шығуына тұсау болды. Ішкі туризмде біраз уақыт жабық тұрды. Енді бұл іске жергілікті билік қарайласып, демеу бермесе кәсіпкерлік нысандардың көбі жабылып қалуы мүмкін. Әрбір мемлекет коронавирусқа қатысты шынайы ақпаратпен ашық бөлісуі қажет. Сонда ғана ахуалды анық байқап, таралу барысына бақылау орнатуға болады. Әрі арнайы жүйе құрылуы керек. Өйткені барлық елдің коронавирусты жеңуге шамасы жете бермейді. Мықты мемлекеттер өз халқын қорғай алады делік. Тұрмысы төмен елдерше. Тіпті вирусқа тестілеу жағын алып қарайық. Бір елдер тез тексеріп, нәтижесінде қолма-қол жарияласа, келесі баяу қимылдайды. Тез табыла салмайтын елдерде болуы мүмкін.
Әзірге айтарымыз осы, алдағы сағаттарда қайта жүздескенше.